тік бұрышты параллелепипедтің бір төбесі ортақ үш жағы. Бұл бүгінгі сабағымыздың тақырыбы. Мен математика мен математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеуде кездесетін есептерді талдауды жалғастырамын. Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар, сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Құмарұлы. Есептің шарты: тік бұрышты параллелепипедтің бір төбесі ортақ, үш жағының аудандары 77 сантиметр квадрат, 25 сантиметр квадрат және 35 сантиметр квадрат. Тік бұрышты параллелепипедтің көлемін табыңыз. Шешуі: суреттегідей тік бұрышты параллелепипедті белгілейік. Оның үш өлшемі: ұзындығы, ені, биіктігі. Сәйкесінше оларды А, Б және С арқылы белгілейік. Мына жерге жазып қойдым: А, Б, С. Бір төбесі ортақ үш жағы дейді. Яғни мысалға біз мына төбені алатын болсақ, онда бір жағы мынау табаны болады, А мен бұны қамтитын табаны мына жағы болады, төменгі жағы. Екіншісі А менен С-ны қамтитын мына тік төртбұрыш болады, бізге көрініп тұрған жағы, бер жағы. Және үшінші жағы оң жақтағы мынау Б мен С-ны қамтитын жағы болады. Осы үшеуінің аудандары сәйкесінше 75, 55 және 35 сантиметр квадрат. Тік бұрышты параллелепипедтің көлемін табу керек. Тік бұрышты параллелепипедтің жақтары тік төртбұрыштар болады, ал тік төртбұрыштың ауданы оның екі өлшемінің көбейтіндісіне тең, яғни ұзындау мен енінің көбейтіндісіне тең. Біз осы тік төртбұрыштың ауданының формуласын және есептегі берілген сандық мәндерді қолданып, келесідей теңдеулер жүйесін құрамыз. Есептің шартына сай: А мен бұның көбейтіндісі 77, Б мен С-ның көбейтіндісі 55 және А мен С-ның көбейтіндісі 35. Бұл жерде А, Б, С-ның орындарын ауыстырғаннан ештеңе өзгермейді. Және тағы бір ескертетін маңызды мәселелердің бірі: мына жүйеден А, Б, С-ның мәндерін тауып алуға болады. Себебі үш теңдеу, үш айнымалысы бар, шешуге болады. Бірақ біз кішкене жеңілдеу жолмен кетеміз. Біз білеміз, тік бұрышты параллелепипедтің көлемі оның үш өлшемінің, яғни ұзындығының, енінің биіктігінің көбейтіндісіне тең. Біз мына берілген жүйеде үш теңдеуді мүшелеп көбейтетін болсақ, яғни сол жағын сол жағына, оң жағын оң жағына көбейтетін болсақ, келесідей теңдеу немесе теңдік аламыз. Сонымен жоғарыда айтылғандай, біз жүйенің теңдеулерін мүшелеп көбейтеміз, яғни сол жағын өзара, оң жақтарын өзара көбейтеміз. Қараңыздар, сол жағында А екі рет, Б екі рет, С екі рет кездеседі. Сондықтан сол жағында А көбейті Б көбейті С-ның көбейтіндісінің квадрат. Ал оң жағында 77 көбейтілген 55 көбейтілген 35 міне тұр. Өз кезегінде 77 дегеніміз 7 мен 11-дің көбейтіндісі, 55 5 пен 11-дің көбейтіндісі, ал 35 5 пенен 7-нің көбейтіндісі. Сонда қараңыздар, 77 дегеніміз бізде 7 көбейтілген 11, 55 дегеніміз 5 көбейтілген 11, ал 35 дегеніміз 5 көбейтілген 7. Сонда не байқаймыз? Сонда мынау санды өрнекті қарайтын болсақ, бұл көбейтінді де 7 екі рет, 5 екі рет және 11 екі рет кездеседі екен. Сонымен бұл санды өрнекті 7 көбейтілген 11 көбейтілген 5-тің, яғни осы көбейтіндінің квадраты түрінде жазуға болады. Бұл жерде біз дәреженің қасиетін қолдандық. Яғни көбейтіндіні дәрежелеу үшін көбейткіштерді жеке-жеке осы дәрежеге шығарып, нәтижесін көбейтуге болады. Немесе керісінше қолдануға болады. Сонымен біз сол жағында А, Б, С-ның көбейтіндісінің квадратын алдық, ал оң жағында 7, 11 және 5-тің үшеуінің көбейтіндісінің квадратын алдық. Ал біз білеміз, егер оң сандардың квадраттары өзара тең болса, онда олардың өздері де
тең. Сонымен біз мына теңдіктің екі жағынан да квадраты туралатын болсақ, бізде а көбейтілген б көбейтілген с тең болады. 7, 11 көбейтілген 5. 7 көбейтілген 11 көбейтілген 5 деген өрнекке тең екендігін көреміз. Ал бұл көбейтіннің мәні 385. Екінші жағынан жоғарыда айтып кеттік, тік бұрышты параллелепипедтің көлемі оның үш өлшемінің көбейтісіне тең. Олай болса, біз берілген тік бұрышты параллелепипедтің көлемі 385-ге тең екендігін көріп отырмыз. Сонымен есептің жауабы 385 сантиметр куб. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда тік бұрышты параллелепипедтің бір төбесі ортақ үш жағының аудандары берілген болса, осы тік бұрышты параллелепипедтің көлемін табуға бір есеп қарастырдық. Бұл жерде біз тік бұрышты параллелепипедтің көлемінің формуласын және жақтарының аудандарының формулаларын қолдана отырып тік бұрышты параллелепипедтің көлемін анықтадық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер бейнеролик сіздерге пайдалы болса, лайк қойыңыздар, репост жасауды ұмытпаңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтан есептерді талдап каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.